Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен брауни тортын жасайтын боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, керемет болып шығады. Және де менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Жұмыртқаға қантты салып, аппақ болып көпіргенше араластырамыз. Ұнымызға какао және қопсытқыш барлығын араластырып електен өткіземіз. Және де 2 немесе 3 бөлікке бөліп саламыз. Араластырған кезде астынан жоғары қарай араластырамыз. Менде форма 20 сантиметрлік. Формамызды дайындап, 180 градуста шамамен 30 минуттай пісіріп аламыз. Крем жасау үшін біз сүтке сары майымызды салып және қантымызды салып отқа қоямыз. Бізде сары май толықтай еру керек. Сары май еріген соң кокос стружкаларын салып, мен 150 грамм кокос стружкасын салдым. Қою болғанға шейін отқа қойып араластырып тұрамыз. Осылай бізде суы тартылғанға шейін отта ұстаймыз. Мен пісіп шыққан коржымызды 2-ге бөліп, енді формочкаға жинаймын. Жаңағы дайын болған кремімізді арасына салып, формочкада жинаймын. Глазур жасау үшін мен 100 грамм қара шоколадқа 50 грамм сары майды салып отқа қойып ерітіп аламын. Дайын болған глазурымызды торттың бетіне құйып жағамыз. Өз қалауларыңызша сәндесеңіздер болады. Дайын болған тортымызды тоңазытқышқа салып қоямыз.